Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, достар. Бүгін бізде бір блок ойнайтын боламыз, иә, достар. Төменде «Подписаться» деген қызыл кнопканы басып, лайк басып кетіңіздер. Так, достар, біз бір блокты алғаш рет ойнайын деп отырмық. Енді көрейік не түсетінін. Ой, кетей. Оха, ера дейді. Тағы да жер беріп жатыр, достар, жер беріп жатыр. Так, бізге жер беріп жатыр. Жер, жер, тағы да жер. О, сандық! Ема, достар, сандық шықты. Біз енді мына сандықты не істейміз? Астында зат бар ма? Так, мына сандықты сындырайық онда біз. Ара кетіп қалмасақ. О, сандық шықты. Так, біз енді ары қарай до конца аламыз, достар. Сіздер лайктарыңызды басып, комментарий жазып кетіңіздер. Ойбай, не болып жатыр? О, асқабақ! Қар! Не мынау? Ё-моё, достар, қаншама нәрсе шығып жатыр. Так, достар, лайктарыңызды басып, комментарий жазып отырыңыздар, қолдап кетіңіздер. Так, ё-моё, достар. Ал кеттік біз. Так, бүйтеміз. Төрт жағына да ше, міне. Былай екі екіден ба? Біреу, екеу. Так, былай. Міне, былай, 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 достар. Давай, лайктарыңызды басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Сіздер үшін осыны ерінбей тек Ютубтан қарап, қалай басатынын, соны кәдімгідей басып, несіне қарамай кәдімгідей. Ойбай, мынау не? Кәдімгідей памятына қарамай, қаншама память бар, сонша бастым. Так, біз енді мына жақты толтыруымыз керек қой. Ал кеттік, мына сындыр. О, қарағай, түсіп кете жаздадық қой. Ойбай, ойбай, түсіп кетпейікші. Түсіп кетті жерге. Алыста тұрмасақ, достар, не болып кетті? Мә, достар, мынау не? Достар, біз енді ары қарай қазір дамытамыз. Ой, достар, ары қарай түсірейін ба, жалғасын түсірмеймін ба? Сіздер комментарийға жазып кетіңіздер. Осы видеода 35 лайк болса, мен ары қарай екінші бөлім шығаратын боламын. Ал 35 лайк болмай, бір-екі күннен асып кетсе, басқа видео шығарамын. Келістік қой, достар, аха. Ал, келістік. Тезірек асырып жіберейік. Неше лайк? 35 лайктан. Неше лайк деппін ғой, ё-моё. Міне, 35 лайктан асырайық, асырмайық. Тура 35 лайк болсын, асыра беріңіздер. 35 лайк болса, мен екінші бөлімін шығарамын сіздер үшін, достар. Сондықтан лайк басайық, тіркелейік арнаға. Достар, 5000-ға жеттім. Рахмет сіздерге. Енді ары қарай 10 000-ға жетейік. 10 000-ға жетеміз. Асау белдерден асамыз деп қазақша сөйлеп кетсем де. Так, достар. Сіздер мені қолдайсыздар ма? Қолдасаңыздар, осы видеоға 35 лайк жинаңыздар. Давай, сіздерге сендім ал. Сіздерге сендім мен. Давай, лайктар жинайсыздар сіздер. Сіздерге сенемін мен, обязательно сенемін, достар. Так, біз енді, тоқтай, енді біз мына кездер үлкейтейік, бірдей қылып үлкейтейік та, достар. Мына жақтан біреу, мына жақтан біреу, мына жақтан біреу. Енді жүгіреміз, жүгіреміз да. Уф, достар, терлеп кеттім сіздерге видео шығарамын деп. Үй ыстық, ё-моё. Үй деген жанып, жанып, кәдімгідей от сияқты лаулап жатыр. Так, аға, и жер түсе қойшы, айналайын, жер. Маған верстак жасап алу керек, айтпақшы, достар. Так, басқа зат шыққанша, о, кеттік ал. Тура айтқанда басқа зат шықты. Айуан. Сіздерге мен сосын жай айтып да. Ойлап қалмаңыздар. Так, достар, лайктарыңызды басып отырыңыздар. Уф, шаршатты мына бер өзі. Жер шықшы соңғы рет. О, жер. Дай, бір 10 жер шығып тұршы. Екі, үш. Бисмилля рахмани рахим. О, мынаны асырап аламыз ғой. Қазір. Айналайын, күте тұр, айналайын. Айналайын, айналайын. Забор істей аламыз ба біз, забор? Забор істей алмаймыз, өкінішке орай. Ойбай, мынадан істейтін. Кешір, айналайын. Так, біз енді мына малды асыраймыз ғой. Братан, тұрасыз ба? Мен негізі мына кезде, байқа, құлап кетпе, құлап кетпе. Мына кезде мен просто не алайын дегенім. Түсіп кетпе жерге, тупой. Так, о, шөп. О, шөп, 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 шөп. Шөптен не жасаймыз? Неше, пшеница демекші, пшеница. 9 пшеница жасадық, достар. Аны көрмей кетеміз енді. Болды, менікісің сен. Ё-моё, достар, мал асырап жатырық кәдімгідей. Так, біз енді хлеб жасауға болады, әлі керек емес. Кім тұрасыз бар қарай? Роб розовый болмай, қып-қызыл болмай дегенді шатасып кеттім. Кешірім сұраймын. Сіздерден мына далбаны, ой, кешірім сұраймын. Сіздерден енді сұрап жатырмын. Мынада, ей, қалайсың қазір? Достар, кешірім сұраймын, шығып кетті. Так, біз енді мына жаққа біреу, екеу, үшеу саламыз. Біреу, екеу, үшеу. Өзімізге тұратын үй салып үй салып алсақ жетеді. 4 ағаш істейміз. Тағы да тоқтат. 4 ағаш істейміз. Ё-моё. Не қарап тұрсың маған, не? Басына грибок киіп алған. Қып-қызыл бәле. Бәле кетті. Так, достар, лайктарыңызды басып каналға тіркеліп отырыңыздар, достар. Так, бір шамалы үлкейттік. Ары қарай тағы үлкейтеміз біз енді. Мына, достар, мынаумен не істейді? Читать дейді. Екінші бетін оқимыз. Болды, оқып шықтық. Эмпорион дейді. Ё-моё, мынау не? Так, көрейік не жасауға болады мынаумен. Так, біз деген, біз деген, біз деген, біз деген деп қойып кетсін да. Так, біз деген заборды қалай жасаймыз, достар? Забор, забор. Ағаш шықшы, ағаш, ағаш. Ағаш давай. Кеттік. Мына кез ғой, достар, верстактың жаны. Айналайын, кете қойшы, кете қойшы. Так, ағаш шығалы, ағаш шығалы. Жанымсың ғой, жанымсың ғой, ағаш шыға қалшы. Ту, ағаш шықпайды ғой осындай кезден. Тағы бір, о, ағаш па мынау? Ағаш қой да. Андай ағаш па? Дені дұрыс ағаш берсей. Так, біз енді ары қарай ала береміз, ала береміз, ала береміз. Мынау не? Андай сары ағаш қой. Так, осы міне, осындай ағаш, осындай ағаш. Так, ойбай, ойбай. Ойбай! Ойбай! Ешкі. Достар, кешірім сұраймын, мойным ауырып жатыр. Сіздер үшін екеуі мынандай будандасатын бір-біреуден шыққан да. Болды, ауыздарын жабыңдар. Жетеді болды сендерге сол. Не бір күнде әкелген тауысу керек па десең. Так, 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 так. Біз енді забор жасаймыз, забор. Заборға палка керек. Йоу. Ары қарай айтпай ақ қояйын. Так, біз енді туф, туф, туф. Ағаш жасаймыз, ағаш жасаймыз. Так, біз енді мынадан жасаймыз палка. Палканы ұрамыз. Сендерге қазір малдарым қора жасап берем. Не переживайте, не сереживайте, не кереживайте. Понял? Понял меня? Понял меня? Меня. Меня. Болды, айтпай ақ қояйын мен. Так, біз енді мына үш ағашымызды ары қарай ағаш қылып алайық, достар. Достар, давай максималды түрде лайктарыңызды басып отырыңыздар, достар. Так, біз енді қарамаңдаршы маған өйтіп. Ала көздермен қарамаңдар маған өйтіп. Мен сендерге ешқандай қастандық жасап жатқан жоқпын. Шүкірдеңдер, мен сендерге тиісіп жатқан жоқпын. Құлатып жатқан жоқпын. Басқалар сияқты басым жасамайды емес, мен нормальнымын. Есі сау адаммын. Ей, кетіңдерші, қазір мен салып тұрған жерімді сындырсам ше. Ал не істейсіңдер ал? Құлап өлесіңдер ғой. Ажалдарың менен болды деп жылайсыңдар сосын. Жерге барғаннан кейін. Топастар. Аңғара құлап бара жатыр аналар. Тыныш отырса, еу. Мен саған қазір өзім сені өлтіріп төсек болды, өтірік айтам, өтірік айтам. Так, біз енді үстік. Ары қарай біреу саламыз, сосын былай. Сиясыңдар ма мынаның ішіне? Әлде былай істейік па? Жартынан сындырып алайық. Так, достар, лайктарыңызды басып отырыңыздар, каналға тіркеліп отырыңыздар, достар. Адам нервісін шығармаңдаршы, еу. Так, достар. Осы жерден аяқтаймыз әлде не істейміз? Істедім, ну, нормально. Былай істейміз. Жан былай істейміз. Енді тағы да бір-бірден. Так, бізде кеш батып кетті, достар. Не істейміз біз енді? Так, ағашқа қал, ағашқа қал. Құлайсыңдар, е, қазір кетіңдер. Асқабақ жеуге болады ғой бізге. Қалай құлап кеттім мен? Айбай, бүкіл затым кетті ау, кетті ау, бүкіл затым. Уф, книгаларым бәрі кетті ау, достар, достар. Так, мен өз орнымды түзеп алайық. Так, ал. Достар, міне қорамызды жасап алайық, содан кейін қазір видеоны аяқтайтын шығармыз. Бұйыртса, бұйыртса. Әйтпесе видео деген тым ұзақ болып кетті, достар. Бізге ағаш шықсын қазір. Так. Так, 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 так. Таң атқыза салуға болмай ма екен? Бисмилля. Адам жүрегін шуды ғой мынау. Так, достар. Ары қарай блокпен сала салса болмай ма екен? Ей, мынау не істеп жатыр, ей? Ұятсыз. Ән, сен кесірінен құладым, топас. Миғұла. Ән, бүкіл затым кетті. Мал десем, мал етесің. Құрыш бар жанына, не істеп тұр? Адам нервісін шығарып. Топас. Мал. Тұқыма бүкіл затымнан айырды. Достар, кешірім сұраймын, ашуланып кеттім. Ашуым жаман менің десем. Ойнамаңдар менімен деп. Мә, жаңа забордың есігін салып едім мен. Не істедім мына екеуі таза? А, бірінші кормить етіп алайық. Жаңағы енді пшеница жасайтын затым қайда енді, топастар. Аңғараңдар, кіріп алды бәрі. Біліп тұр барлығын, көрдіңіздер ме? Ән, шошқа шықты, шошқа. Так, достар. Міне, міне. Так, біз алайық ары қарай до конца. Бүгін мынау видео ұзақ болып кетті ғой, ё-моё. Пшеница шыға қалшы. Ё-моё, жерімізді үлкейту керек болды ау. Так, мына жерімізді үлкейтіп алайық қазір. Мыналарды жағаласып, адам қанын іштіңдер ғой, ей, сендер. Ё-моё. Так, сындырамыз, сындырамыз. Жарайды, достар, видео көп болып кетті. Келесі бөлімде жалғастыратын боламыз. Достар, осымен видео аяқталды. Сіздермен бірге болған мен, давайте.